Бүгін Еркебай отбасылық комедиясы еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіле бастады. Кинокартина желісінде бай баласы Ербайдың басынан өткен шытырман оқиғалар баяндалады. Ақшаға қызыққан қарақшылар баланы ұрлайды. Фильмдегі ең қызықты оқиғалар осы кезден бастау алады. Кеше Елордада Еркебай комедиясының жабық көрсетілімі өтті. Бұл фильм жыл басы Наурыз мерекесіне орай түсірілген. Елордалық тұрғындар жаңа туындыны ыстық ықыласпен қабылдады. Кинотеатрда ине шаншар орын болмады. Орын жоқ екені. Орын толық. Отыратын орын таба алмай тұрмыз. Орын жоқ. Ерте келдік. Жарты сағат бұрын келдік, соның өзінде орын жоқ қой. Кинокартинаны түсіруге 120 миллион теңге қаражат кеткен. Фильмде елімізге белгілі актерлер бой көрсетті. Ал күрделі сахналарды қазақстандық номад каскадерлер тобы орындаған. Менің өзімнің ролім маған қиын болған жоқ. Байдың баласы, Алақанда аяла өскен, үйде жалғыз баласы өзінің. Сонда ерке бала ғой. Үйден шықпайды, сабаққа бармайды, сабағының үйге әкеп береді бәрін. Сондай бала ол. Маған қиынға соққан жоқ ойнау. Ал киноның продюсері бұл фильм әр отбасы жыл сайын асыға күтетін туындыға айналады деп отыр. Себебі біз өзіміздің биылдан бастап өзіміздің жаңа жылды осында бір жаңа бір жоба әр қашанда Еркебай 1-2 деген сияқты шығып тұрса екен деген ниетте біз челлендж дейді сондай өзіміз бастадық. Әр жаңа жылда тек қана осындай жаңа жобалар отбасымен демалыста 4-5 күн демалыста барып көріп қызықтап көңіл күйлерін жақсы өткізсе деген ниетте болдық. Режиссер еліміздегі әсем табиғатты көрсету арқылы әр өңірдегі туристік орындарды насихаттауды көздеген. Локация ретінде Алматы облысы таңдалған. Фильм көрермен көңілінен шықса, кинокартинаның жалғасы Қарағанды, Бурабай, Ақтау өңірлерінде түсірілмек. Нұрсұлтан Тілектес, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна.